Алла Тағала Құран кәрімде бізге тәуекел етуді, яғни Аллаға өзіне тәуекел етуді көптеген аяттарда тапсырады. Яғни «Ва аляллахи фәльятаваккалил мутаваккилун, ва аляллахи фәльятаваккалил муъминун» деген секілді аяттар көптеп келеді Құранда. Яғни тәуекел етушілер Аллаға тәуекел етсін, момын мұсылмандар Аллаға тәуекел етсін деп. Ал шын мәнінде тәуекелді қалай етеміз? Тәуекел деген не? Бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір кісі келеді, яғни араб, бәдәуи. Сонымен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан сұрайды: «Ва Алланың елшісі, мен түйемді ана жерге қойдым. Енді сол түйемді жіберіп тәуекел етейін бе, жоқ оны байлап қойып тәуекел етейін бе?» дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам «Ақилха фатаваккал» дейді. Яғни сен ол түйені байлап қой, одан кейін барып тәуекел ет дейді. Яғни тәуекел ол біз әрекетімізді, амалымызды, еңбегімізді жасаймыз, содан кейін нәтижені, ол еңбектің, ол амалдың нәтижесін, жемісін Аллаға тапсыру. Себебі бүкіл нәтижелер, бүкіл біз жететін жеңісте, жемісте Алланың құзырында. Оны Алла Тағала қаласа береді, қаламаса бермейді. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисте айтады: егер сендер шынайы түрде тәуекел етсеңдер дейді, яғни амалдарыңды жасап, сосын нәтижесін Аллаға шын мәнінде ықыласпен тапсырып жүретін болсаңдар, онда таңертең ұясынан аш ұшып, кешке қарай қарындары тойып, бүйірлері шығып қайтқан құстар секілді Алла Тағала сендерге рызық берер еді дейді. Сондықтан Аллаға шынайы тәуекелшілерден болайық. Алла Тағалаға ісіміздің нәтижесін ықыласпен тапсырайық.